Сәлем достар, менің каналыма қош келіпсіздер. Сіздермен Наргиза. Мен бүгін сіздерге өте нәзік әрі дәмді болып шығадыған молочная девочка пирожниларын жасау рецептімен бөлісемін. Оның үшін видеоның соңына дейін күзетіп, менімен бірге болыңыздар. Алдымен бір таза ыдысымызға ізгішонкамызды құйып аламыз да үстінен 4 жұмыртқамызды шағып салып, жақсылап миксерлеп араластырып аламыз. Ізгішонка мен жұмыртқамызды араластырып атқан кезімізде жарты спелай сұйық майда қосып жібергенмін. Бұл жері видеоға түспей қалыпты. Сіздер де сұйық май қосуды ұмытпаңыздар. Ал енді еленген ұнымызды, әзілдіктерімізді салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Достар, менің арнама жаңадан келген болсаңыздар, тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Сіздерден қолдау күтемін. Біздің тестамыздың қоюлығы міне осындай қоймалы жүн болады. Енді алдын ала дайындап алған листімізге палга қағаздарымызды жақсы жазып, үстінен тестамызды қойып, әдемілеп жайып шығамыз. «180 градуста 15 минут көлемінде пісіп шығады. Пісіп шыққан кождарымызды қағазынан жақсылап ажыратып аламыз. Ал креміне келген болсақ, творожный сыр және сливочный сырлардан пайдаланып, үстіне сахарный пудрамызды қосып, крем дайындап алдым. Қанша граммнан қосқандықтарымның бәріні объяснениеға жазып кетем, сол жерден скриншот жасап алсаңыздар болады. Қонақ күткенде әртүрлі шіріндіктермен, тәттілермен күткілеріңіз келсе, обязательно осы пирожныйды жасап көрулеріңізді кеңес беремін. Дайын кожымыздың үстіне суп болған, енді үстінен кремімізді жағып, әдемілеп кремді көптеу қылып жағамыз. Сосын кремді жағып болғаннан соң үстінен екінші кожымызды қоямыз. Екінші кожымызды да бір текіс әдемілеп қойғаннан соң кремін оның да молдау етіп жағып, холодильникке 2 сағатқа қойып аламыз. Міне 2 сағатта өтті. Енді пышағымызды салқын суға салып аламыз да, сосын пирожниларымыздың шетін текстеп кесіп шығамыз. Осы жерде сіздерге айта кетейін, пышақтарыңызды обязательно салқын суға салып алуды ұмытпаңыздар. Кесіп атқанда әдемі шығу үшін салқын суға мен әр кескен сайын пышақты жуып тұру керек. Кождарымызды алдын ала белгілеп аламыз. Қай жерде кесілдіғандарымызды, сосын пышағымызды сулап тұрып кесіп дайындап ала береміз. Ал енді қалған кремімізді гүл шығарадыған насатка салдым мен басына, сол насаткамызға салып, әдемілеп пирожнилардың үстіне безетіп шығамыз. Гүлдердің үстінен қалаған жеміс жидектеріңізді қойсаңыздар болады. Менде киви бар екен, киви қоя салдым, мандарин, лимон, қалаған жемістеріңізді қойсаңыздар болады. Ол да бір сәндік. Ас болсын, келесі видеоларда кездескенше сау саламатта болыңыздар.